Өңірде тұрмыс жедел алдын алу шарасы өтуде. Оның аясында тәртіп сақшылары рейттер ұйымдастырып баспаналарды аралауда. Мұндай істің нәтижесінде соңғы 14 күннің ішінде 1100-ден аса әкімшілік құқық бұзушылық анықталыпты. Ережені елемегендердің арасында ұрыс шығарып, отбасының шырқын бұзғандар да бар. Сюжетке назар аударайық. В следующий раз, если вдруг ваш бывший супруг перейдет с таких оскорблений, перейдет на угрозы, да, или может вообще будет применять к вам физическую силу, то вот здесь вот вся информация, куда вы можете обратиться. Где вы можете найти убежище? Тұрмыс жедел алдын алу шарасы кезінде учаскелік инспекторлар 20-шы ықшамауданның тұрғынын қолға түсірді. Ол еш жерде жұмыс істемеген, бос уақытын ішімдік ішумен өткізген, үнемі үйінде ұрыс шығарған. Жанжал қойдың анасы ұлының іс-әрекеті туралы полицейлерге бірнеше рет хабарлапты. Тиісті шара қолданылған екен, бірақ 46 жастағы петропавлдық бұған бой бермей, үйреншікті әдетіне қайта басқан. Нәтижесінде ер адам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Ол 7 күн қамауға алынбақ. Мүмкін осындай шара аңшыл жанның тәртібін тезге салар. Ағымдағы жылдың 20-шы қаңтары мен 20-шы ақпан аралығында тұрмыс жедел алдын алу шарасы өткізілуде. Шараның мақсаты отбасы тұрмыстық қатынастары саласында және алкогольдік масан күйде жасалған қылмыстар мен құқық бұзушылықтардың алдын алу. Үнемі жанжал шығаратын маскүнемдерді арнайы есепке қою. Сондай-ақ олардың тарапынан тұрмыс саласында қылмыстарға жол бермеу. Сөз соңында айта кетейік. Тұрмыс жедел алдын алу іс-шарасы басталғалы, өңірімізде 130-дан аса тұрмыстық зорлық-зомбылық оқиғасы тіркеліпті. Оның 45-і рейдтер мен үй-үйді аралау кезінде мәлім болған. Тағы 1100-ден аса әкімшілік құқық бұзушылық анықталыпты. Оның басым бөлігін қоғамдық орындарда алкогольдік ішімдік ішу немесе масан күйде жүру фактілері құрайды. Тұрмыс жедел алдын алу іс-шарасы өңірімізде ақпанның 20-сына дейін жалғаспақ. Байболат Бектемірұлы, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.